Өңірде ақпараттық түсіндіру топтарының құрамында дінтанушы, теолог, психолог, мамандар аз. Басқарма тарапынан топ мүшелеріне ақпараттық және әдістемелік көмек көрсетіліп келеді. Басқарма басшысының сөзінше, биыл еліміздегі діни жоғары оқу орындарына түсушілердің саны артқан. Мәселен, Алматыдағы Нұр-Мүбәрәк ислам университетіне бұрынғы жылдары Павлодар облысынан 3-4 бала ғана түссе, биыл күзде 9 бала кеткен. Аймақтың дін саласындағы дерстері мен жағдайын жүйелі сараптау, болжау және мониторинг жасау, сондай-ақ өңірде радикалды діни идеялардың таралуына қарсы әрекет ету жұмыс облыстық дін істері басқармасының басты назарында болып отыр. Жалғыз ғана бізде дәстүрлі емес діни бірлестік бар, ол сознание крещенных қауымы, қалғандары көпшілігі енді ол протестанттар мен әртүрлі ағымдардың дағы діни бірлестіктер болып саналады. Сондықтан осының бәрі заңды түрде олар заңды тұлға ретінде не болмаса филиал ретінде тіркеуден бәрі әділет басқармасынан өтілген департаментінен, сондықтан олар жалпы заңды түрде қызмет етуде. Бес уақыт намазын қаза қылмайтын мұсылмандар үшін қай нысандарда арнайы намазханалардың бары да белгілі болды. Мәселен, жамағаттың аз келуіне байланысты Екібастұз бен Ақсу қалаларындағы теміржол вокзалдарында ашылған намазханалардың жабылуын пойыздың келіп тоқтау уақытының намаз уақытымен сәйкес келмеуімен түсіндірді. 4 намазхана бар бізде, және де біз бір елушілердің приходы бар. Ол қала Павлодар қаласында, Ростовский 60-та жаңағы намазханалар, біреуі мынау Павлодар әуежай, мынау автовокзалда, біреуі 4 құдық деген ауылындағы сонда өндіріс бар. Өндіріс горно-амалькотинный комбинат дейді сол жерде, және де 2 намазхана мынау Лебяжі ауданының Жанатан және де Жамбыл ауылдарында намазхана ретінде. Арнайы брифингте Дәулет Закарияновқа тікелей жолданған сауалдардың бірі, біздің аймақта мектеп формасын хиджабқа алмастырған діни сенім өкілдері қанша, арнайы фактілер келтірсеңіз деген сауалға жауап та берілді. Ашық айту керек, жылдан жылға кездеседі. Мысалы айтайық, былтыр 13 факт болатын болса, биыл 17 факт анықталып отыр. Әрине, әрбір осындай фактпен біз жеке-жеке бәрімен ата-аналармен бір ең алдымен жұмыс істеудеміз. Сондықтан бара-бара меніңше олардың саны азаюы мүмкін. Ал діни мамандар даярлау ісіне қайта оралса, қазіргі таңда Павлодар ауылындағы Әбубәкір Сыдық медресесінде 43 бала оқуда. Оның 10-нан астамы биыл күзде қабылданған. Ал көктемде оқу бітірген түлектердің барлығы аудандар мен ауылдардағы мешіттерге жіберілді. Жақында бұл медресеге колледж мәртебесі берілмек. Жалпы облыстағы дін төңірегіндегі жағдай тұрақты, салада негативті үдерістер байқалмайды. Дегенмен, қандай да бір күдіктілер келіп есігіңізді қағып, өзге діни сенімге уағыздап, үгіт-насихатын жүргізіп жатса, 32 50 50 сенім телефонына шұғыл хабарласыңыз. Әсел Жақсыбай, Анатолий Классин, Ертіс Информ.